YPR желісінің тренері Аукенова Аружан. Қазақстанда гендерлік теңдік сақтала ма? Енді патриархалдық қоғамда өмір сүргендіктен адамның жынысына не гендеріне қарамастан оның біліміне мен тек қабілеттеріне ғана мән береді. Барлығымыз адамбыз. Барлықтарыңызға қайырлы күн. Сіздермен бірге бүгін Сол подкаст, және де бізде қонақта бүгін YPR желісінің тренері Аукенова Аружан. Барлықтарыңызға сәлем. Бүгінгі көңіл күйің қалай? Керемет, күшті. Және де мектеп ішінде YPR желісінің жұмыстары қызу өтіп жатыр, және де болашақта қойған мақсаттарың бар ма? Қазіргі таңда осы YPR семей НС клубымыз түрлі шаралар өткізуде. Олар репродуктивті денсаулық, салауатты өмір салты, сондай-ақ гендер және гендерлік теңдік тақырыптарын қамтиды. Енді болашақта жоспарларымыз көп, барлықтары орындалады деген сенімдемін. Бүгінгі біздің тақырыбымыз гендерлік теңсіздік, және де жалпы айтқанда осы оқушы ретінде гендерлік теңсіздік деген сен үшін не? Ең алдымен айта кетерлік нәрсе, ол мысалы жыныс пен гендердің айырмашылығы. Себебі жыныс дегеніміз ол антропологиялық, физиологиялық, яғни адамның осы бір биологиялық ерекшеліктері болса, ондайше гендер дегеніміз ол адамның өз-өзін қалай сезінетіні, қоғамда өзін қалай сезінетіні, жалпы сол туралы. Ал сен өзің басыңнан өткізіп көрдің бе гендерлік теңсіздікті? Әрине, енді патриархалдық қоғамда өмір сүргендіктен күнделікті өмірде осындай гендерлік теңсіздік, яғни мүмкіндіктердің шектелуімен кездескен күндерде болды. Және де осы дүниежүзілік экономикалық форумның мәліметіне сәйкес гендерлік теңсіздік көрсеткіші бойынша Қазақстан 146 елдің арасында 65-ші орында тұр. Сол туралы не ойлайсың? Қазақстанда гендерлік теңдік сақтала ма? Әрине де бұл статистикалық мәлімет өкінішке орай шын болып саналады, және де менің ойымша әлі қайдан осы гендерлік теңдікке бағытталған іс-шаралар саны көбейтуге қажет. Сондай-ақ жалпы қоғамда бізде адамдардың гендеріне байланысты белгілі бір мысалы мүмкіндіктерді шектейді, және де менің ойымша осындай іс-әрекеттердің, яғни теріс іс-әрекеттердің санын неғұрлым азайту керек. Мен сенімен келісемін. Қазіргі таңда 2006 және де 2016 жылғы стратегия бойынша үкіметте әйелдердің пайызын 30%-ға арттырмақшы. Және осы туралы сен не ойлайсың? Сенің ойыңша осы стратегия орындалып жатыр ма? Шынымен де қазіргі таңда осы льгота бар, яғни 30% әйел, жастар және де мүмкіндіктері шектелген адамдар міндетті түрде үкіметтің құрамында болу керек. Алайда менің ойымша ол әлі де жеткілікті деңгейде емес, себебі осы жоспардың басты мақсаты ол плюрализмді орнату, яғни әртүрлі қоғамдағы топтардың мәселелерін талқылау, әртүрлі ойларды жинақтау арқылы жалпы қоғамның әл-ауқатын жақсарту. Алайда біз көріп отырсақ, мысалы министрліктерде тек 2 министр әйел, және де тағы да басқа. Яғни бұл жоспар бар болғанымен толықтай әйел адамдардың мәселелеріне қарағанда ол былай жалпылама кетеді. Сондықтан да менің ойымша неғұрлым әйел адамдардың осы үкіметтегі рөлін және де мөлшерін арттыру қажет. Аружан, енді саяси жаңалықтарға тоқтала кетсек. Біз білетіндей, Абай облысында экс-министр Зульфия Сүлейменова өрттен қаза тапқан адамдардың отбасымен кездесу болды, және сол жерде ол өзінің эмоциясына ерік берді. Бірақ осы оқиғадан кейін Зульфия Сүлейменованың жағына қарай көптеген хейт болды, және де үкіметте әйел адамға орын жоқ деген сөздер болды, және де сен осы туралы не ойлайсың? Менің ойымша осы жаңалықтың соншама резонанс тудырғандығының себебі ол әйел адамның осы қоғамдағы қалыптасқан рөлі, яғни гендерлік рөлі болып саналады. Сондықтан да менің ойымша ең бастысы ол адамның жынысына не гендеріне қарамастан оның біліміне мен тек қабілеттеріне ғана мән беру керек. Жақсы, жауабыңа рахмет. Және де осы YPR клубтарыңда сендер осы гендерлік теңсіздікке байланысты сабақтар өткізесіңдер ме? Және де
балалар оған қандай көзқараспен қарайды, мүмкін оған қарсылық білдіретіндер де бар шығар. Неге именно осы тақырып деп? Әрине, балалар, тіпті мен осы YPR-ге ең басында келгенде, мен гендердің дұрыс анықтамасын білген жоқпын. Мен оның не екенін түсінбей, андай гендерлік теңсіздік деп жүретінмін. Шынымен де осы YPR желісі арқылы, балаларды ақпараттандыру арқылы осы мәселенің өзектілігін білуге болады. Шынымен де былай тақтада жазып тұрады ғой, гендерлік теңсіздік тұрақты дамудың 5-ші мақсаты тарарара дегенде, ол былай қатты әсерін білдірмейді да, енді былай дейсің. Ал осы тренингтер арқылы мен жыныс пен гендердің айырмашылығын, оның неліктен осы маңызды екенін, түрлі объективизация деген терминдер арқылы осындай үлкен бір ұғым қалыптасты да, осындай білім. Көзқарас қалыптасты. Және де осы гендерлік теңсіздік деп айта береміз, оның басты бір себебі бар деп ойлайсың ба? Яғни гендерлік теңсіздік ол қайдан шықты? Неге әлі күнге дейін ол дамып келеді? Әлі күнге дейін мәселе болып келеді? Өзім бар ғой, өзім де осы сұрақты күнде жатарда бүйтіп ойланамын да. Себебі, мысалы, кеше бір мақала оқығам, сонда былай айтылған, гендерлік теңсіздік ол жалпы бағана айтып кеткенде гендерлік рөлдер деген бар ғой. Гендерлік рөл дегеннің барлығы қоғамдық конструкт, яғни қоғам оның өзі жасап шығарған белгілі бір адамдарға қойылған рөлдер, яғни мына адам осындай, мына адам осындай, мына қоғам топ осындай, мынау әлеуметтік топ осындай деген нәрсе. Осының бәрі ол қоғам өзі құрастырған нәрсе болғандықтан одан шығу өте қиын. Себебі адамдардың көзқарасы белгілі бір жолмен қалыптасса, ондайша оны мүлдем өзгерту, ол оған бір жыл емес, оған ондаған жылдар керек. Әсіресе осы пандемиядан кейін гендерлік теңсіздік мәселесі одан да ушыға түсті, себебі үйде отырғаннан кейін зорлық-зомбылық мәселесі, сондай-ақ жалпы осы гендерлік теңсіздік мәселесі одан да ушықты. Жалпы БО-ның өзі айтады ғой, осы пандемияның кесірінен біз гендерлік теңсіздік мәселесін одан да артқа жібердік деп. Сондықтан да ең бастысы мәселені шешу, ол алдымен мәселені туралы білу, оның өзектілігі туралы ақпарат алу, сонымен қатар әрі қарай осы ақпаратпен бөлісу арқылы адамдармен алда басқа іс-шаралар немесе жобалар жасау. Келесі сұрағым, осы гендерлік теңсіздікті қалай шешуге тырысамыз? Немесе сендердің клубтарыңда шешу үшін қандай сабақтар, тренингтар өткізіледі? Және де арнайы мамандарды шақырасыңдар ма осындай бір темалар болған кезде? Әрине, біз YPR желісі гендер және гендерлік теңдік деген тақырып бар. Осы тақырып аясында біз түрлі тренингтер өткіземіз, сондай-ақ мектебімізде басқа клубтармен бірге коллаборация жасау арқылы түрлі іс-шаралар, мысалы жәрмеңкеде де осы гендер және гендерлік теңдік туралы сөз қозғадық. Жалпы бұл тақырыптың өзі бір қиындау немесе түсінуге қиын, кейбір адамдарға осы ауырлау тақырып болып саналады. Сондықтан да біз неғұрлым осы қолайлы жағдай жасауға тырысамыз. Тренингтер барысында адамдардың, мысалы, жаман сұрақ жоқ дейді ғой, сол сияқты кез келген сұрақтар қояды. Оған өзім өте қуаныштымын, себебі осы YPR желісі арқылы мәселе туралы ақпарат беру мен үшін керемет болып саналады. Жауабыңа көп рахмет, Аружан. Жақсы, Аружан. Онда тағы да бір сұрағым бар. Осы гендерлік теңсіздікке байланысты мүмкін қоса кетер ойың бар, немесе айтпай қалған бір ойларың бар шығар, немесе көзқарасың өзіңнің? Осы гендерлік теңдікке қол жету үшін
қазіргі таңда түрлі қозғалыстар бар. Оның осы көбіміздің білетіні ол феминизм, сондай-ақ маскулизм деген тағы да басқа түрлі қозғалыстар бар. Олардың бәрі ол ең бастысы, мысалы феминизм әйел құқықтарын қорғау аясында теңдікке қол жеткізу. Мысалы осы қазақи қоғамның тарихына да үңілсек, Ыбырай Алтынсариннің өзі ең алғаш қазақ мектебін ашты. Немесе дінде де түрлі осы жалпы әйел адамның орны туралы сөз қозғалады да. Қазіргі таңдағы жастар олар керісінше, мысалы, жоқ, ол олай емес, әрбір мысалы адамның өз орны бар, және де олар саты ретінде берілген деп айтады да. Алайда менің ойымша ең бастысы ол тең мүмкіндіктерді беру, адамның жынысына немесе гендеріне қарамастан барлық адамдарды адам ретінде қабылдау. Барлығына бірдей көзқараспен қарау, себебі барлығымыз адамбыз. Және де гендерлік теңсіздік ол қазіргі қоғамда ауқымды да және де шиеленіс туғызатын мәселелердің бірі. Бірақ оны біз жаңа ұрпақпыз, және де жаңа ғасыр, оны ары қарай шешу біздің қолымызда деп ойлаймын. Себебі біз өкінішке орай патриархалды қоғамның көріністерін жиі байқап жатамыз. Сондықтан да бізге осы мәселені шешу қажет. Сіздермен бүгін сол подкаст, ал қонақта болған бізбен Вайпир желісінің тренері Әукенова Аружан. Вайпир желісінің мүшесі болуға сіздерді шақырамыз. Все? Как это делается?